Maskara jäne kuanış. Bir kuanış, bir süyünşi, bir maskara, bir sumduk oqiga. Bul qazaq kuanarında bilmeydi, jılarında bilmeydi. Aytuşu edi, külörümdü ne jılarımdı bilmedim dep. Däl qazır biz sol bolup oturmız. Al öz basım kuandım. Şın jürögümden kuandım. Közüme jas keldi. Amerika'dağı Radio Free Asia, yağni Azat Azia radio blogun jurnalisti qoğrau şalıp, interviu alğan kezde, men kuanışımdı jetkizdim. Bırak artınan, leşala bir kazak bolıp, Kazakstan Respublikası'nın azamatı bolıp oturup, men muaydım. Kaygırdım. Maskarası ne? Maskarası biz oğan ye bolalmadık. Kuanış Sayragül Sautbay kızı Amerika'dağı Batır Ayel siyliğini aldı. Oğan Batır Ayel siyliğini tabıstaushı Amerika'nın memleketlik ister bas hatçısı Mike Pompeo menen Trump'tın jubayı Amerika'nın First Lady'i Melania Trump. Bu iki adam, әлемге әйгілі адамдар. Олардың қолынан сыйлық алу осымен екінші қазаққа бұйырып отыр. Осыдан біраз жыл бұрын Қазақстандағы еткен елеулі еңбектері үшін әйелдердің қыздардың құқын қорғау бойынша педофилдерге қарсы тұру бойынша Айман Мұратқызы Омарова алған болатын. Ал екіншісін Қытайдағы қазақтарға түркітекті халықтарға жасалған фашистік концлагердің қылмысын ашушы шекараны заңсыз кесіп өтіп, Қытай шекарасын, Қытайдың Қызыл империясының шекарасын бұзып өтіп, басын қатерге тіге отырып, Қазақстанға қашып келген және қашып келіп қана қоймай, Қытайдың фашистік концлагерінің қылмыстарын әлемге әшкерлеген Сайрагүл Сауытбай қызы болды. Сайрагүл Сауытбайдың осы үлкен ерлігіне жарай Американың оған Батыр Әйел сыйлығын тағайындауы бұл енді қуаныш. Бірақ бір масқара бар. Ол біз оған ие бола алмадық. Біз оған қорған бола алмадық. Ол елім бар, жерім бар, отаным бар деп келгенде отаны оған ыстық құшағын аша алмады. Біз жер жүзіндегі 200 шақты тәуелсіз мемлекеттің алдында масқара болдық. Абыройымыз айрандай төгілді. Ол бір қуаныш па? Ертең кез келген шетелде, әлемдік форумдарда, конференцияларда мен қазақпын, мен Қазақстаннан келдім дегенде, әлгі қашып келген қазағына ие бола алмай, шетел асырып жіберетін қазақсыңдар ма дегенде, енді жердің тесігі болса кіріп кететін шығармыз. Бұл масқара. Егер Сайрагүлге біз ие болып, біз оған қорған боп, оны тауасырып, тас бастырып, анау атасы басқа, иті қарағасқа Швециядан жаңағы баспана алғыстып, саяси босқын қылдып Швецияға жіберіп, қаңғытып жібермей. Және бұл жерде қаңғытып деген сөздің ішінде Сайрагүлдің жұбайы Уәли Ислам бар. Және олардың бір ұл, бір қыз, екеу баласы, үшеуі Қазақстан Республикасының азаматы. Үш адам. Уәли Ислам және Сайрагүл Сауытбайдан екеуінің ортасынан болған екі бала бар. Бір ұл бір қыз. Осы үш Қазақстан азаматы Қазақстанда тұра алмай, тұрақтай алмай, мына ел аман жұрт тұншта біз жатқанда қой үстіне бостарға жұмыртқалап, бүкіл ел екі сиыр алып бай бақытты баяшатты өмір сүріп жатқан мына заманда сол екеуі шетел асып кетуге мәжбүр болды. Масқара. Ал енді сен қара. Дамыған пәлен елдің қатарына қосылды. Ой байда, ой бай деп мақтанайық деп. Мақтан жыртыл, айрыл, бөз бөркін аспан қатты. Сөйтіп, Қазақстан Республикасының азаматтарын біз паналата алмай, шетел асыруға мәжбүр болдық. Қуанып отырмыз әрине. Сайрагүлдің ол сыйлықты алғанын, егер ол Қазақстан Республикасының азаматы болып, қасында оның Қазақстан Республикасының азаматтығын әлде қашан алып алған күйеуі болып, және оның
Екі баласы, бір ұл бір қызы Қазақстан Республикасының азаматы әлдеқашан алып алған. Сөйтіп сонымен қатар сол отбасының төртінші мүшесі болып Сайрагүл Сатпай. Ол да Қазақстанның азаматы болып. Алматыдан біз қуанышпен қызыл кілем жайып тұрып шығарып салып, Нью-Йоркке бар, Вашингтоннан алып, Майк Помпеоның қолынан батыр әйел сыйлығын алғанда. Қандай керемет болар еді. Біз тәуелсіз республика, тәуелсіз мемлекетіміз бар. Біз осы өзіміздің азаматымызға да ие бола алмай қалдық. Қасірет, Қазақстан Республикасының азаматы Анаргүл Мұхтархан Қытай түрмесінде әлі отыр. Қазақстан Республикасының азаматы осындай Анаргүл Мұхтархан сияқты түрмеде отырған қанша азаматтар бар. Оның қаншауын айта аламыз. Қазақстан Республикасының азаматы Қорғас кеденіндегі Қазақстан-Қытай еркін сауда орталығында тұтқындалып барымталанып кеткен азамат. Ол да Қытайдың түрмесінде отыр қазір. Ал бұл сияқты азаматтарда қисап жоқ. Қазақстан Республикасының азаматы Өмірбек Бегәлі Қытайда 8 ай түрмеде отырды. Қазір ол да әйеліне Қазақстан азаматтығын ала алмай, ең соңында Түркия асып Еуропа басып кетті. Сол Қытай оған 8 ай нақақта нақақ қамағанда 8 ауыз жылы сөз айтпады. Көзіне шұқып, том-том келісімшарттарға отырғызып, Қазақстанға барғанда бір ауыз түрме туралы айтпайсың деп шығарып салды. Сол осы ата жұрт еріктілеріне жұбайы келіп арызданып, соның нәтижесінде шыққан болатын түрмеде. Қазақстан Республикасының азаматы Гүлбахар Желелова, ата-бабасы Чонжыда туып өскен. Сол Қытайға барып, 2 жылға жоқ түрмеде отырды. Еш себеп жоқ. Ол тіпті Қытайда туып өскен қазақ емес, Қазақстан Республикасының азаматы осында туып өскен. Оның әке-шешесі де сондай. Сол Қытай барып та қамап тастады Гүлбахарды. Қазір ол да Түркияда жүр. Бостандыққа шықты. Ал енді қазақтар. Мақтан, жартыл, айрыл. Ахаха, охаха, тойыңды жаса, масайра, ақындарың жүрсін, ойбай, ойбай деп өлеңді айтып, мүшәрәңді өткіз, ата бабаңның аруағын айтып, ақылайда көкелай деп, Еуразияны ат тұяғымен таптағанда, менің бабам өйткенде, сөйткенде де ас өткіз, құрап қалған қу сүйекті шылдырлатып, дорбаға қапқа салып, мойныңа асып алды. Мақтайық бір-бірімізді. Ақындар мүшәйрасын, жүргешін өткісін, ақындар жүргешін, әншілер жүрсін аңырап, сахынадан сахына, тойдан той. Ол оқиғалар жоқ. Бейне бұндай оқиғалар болып жатқан жоқ. Қазақтарда бұндай құбылыс болған жоқ. Сөйтіп, тоғызымыз дел, әшейін уайым жоқ, қайғы жоқ, күлкі көп болып жүре берейік қазақтар. Құтты болсын. Сайрагүл Сауытбайқызының 2020 жылғы батыр әйел сыйлығын алуы. Оны Американың мемлекеттік істер бас хатшысы Майк Помпеоның қолынан алуы, Мелания Трамп ханымның қолынан алуы, бұл қазақ халқы үшін мәртебе. Қазақ халқы үшін мәртебе. Бірақ осыны ойлап отырып, бір әттеген айтамыз. Елім деп, жерім деп, арып ашып, басын қауып кеттігіп келген осындай батыр қызымызды біз қорғай алмадық. Немізге мақтанайық, немізге жыртылайық. Солар анау, атасы бас қиты қарағасқа Швецияда жатып елді аңсамай ма, қымызды сағынбай ма, қонағасын сағынбай ма, соғым сойылып ел жұрт қалың қазақ мәре сәре боп, соғым басына шақырып, енді міне көктем кел жатыр, наурыз көже беріп, көп көже беріп, мәре сәре боп, нағашы жиен құда жекжат боп бас қосып жатқанда, олар анау солтүстік Еуропада әкесі мен баласы бір қалада тұрып, бірін бірі бір жылда бір ақ рет көретін сондай сол тұрмыс салтында солар көндік ала ма? Қане біздің әлгі өлең жазғыш ақындар қайда? Қане біздің әлгі зиялылар қайда? Жазсаң осыны жаз. Ал енді мақтан. Біреулер әлеуметтік желіде мақтанып жатыр. Ойбай, ақалайда көкалай сыйлық алды деп. Сол сыйлықтың ар жағында тұрған масқара ақша.
Сыйлыққа әрине қуанамыз. Ол Сайрагүлдің еңбегі, жетістігі, Құдай оған берген бақ. Және сол арқылы ол Қытай Компартиясының қылмысын әлемге ашты. Және осы Сайрагүлге осы сыйлықты беру Қытай Компартиясына берілген үлкен соққы, оның жанды жерінен жүрегінен ұрған соққы. Ал біз осыған қуанып бөркімізді аспанға атуға тиістіміз бе? Жаңағы Қазақстан территориясынан Қытайдың күш органдары барымталап кеткен Асқар Азатбек әлі түрмеде жатыр. Құтқара алмадық. Неге мақтанасың, қазақтар? Неге мақтанасың? Бүкіл осы әнші, биші, күйші дейтін қауымнан Қазақтың батырлы Дулат Ағеділге арнап сөйлеген екі ақ жігіт болды. Біріншісі анау Тоқтар Серік деген жігіт болды. Екіншісі кім еді? Нұрлан Албан деген жігіт болды. Екеуі де әнші жігіттер, өнер адамдары. Қалғандары қайда? Ал осы Сайрагүл Сауытбайдың ісін көтеріп, бүкіл жер жүзін шулатып, бір күнде 200-ден артық шетел баспасөзі Сайрагүл туралы мақала жазып, ағылшын тілді ақпараттың тасталқан шығарып, шулатып жіберген кезімізде Қазақстанның өнер жұлдыздарының барлығы үнсіз қалды ғой. Жалғыз Меруерт Түсіпбаева ғана келді. Қазақстан жазушылар одағының бүкіл жазушылары үнсіз қалды. Ара тұра Фейсбукте қолдаушылар болды, бірақ үнсіз қалды. Ал қазекем, біз осы Қытайдағы қазақтардың мәселесін арнап мешітті ашып дұға жасаңдар дедік. Онда не? Молдаларды саясаткер болсын деген жоқпыз. Сол қалың жамағаттың ішінде, жаман тонның ішінде бір Алла сүйген алтын құл болады. Соның дұғасы кедергісіз қабыл болады. Сонда бір жәннәтті құлдардың құлағына бұл ақпарат жетпей жүрген шығар. Сол жәннәтті жаңа қарапайым адамдар мүмкін ол ұялы телефонда білмейді. Сол момын тақуа жәннәтті құлдардың құлағына жетіп, солар алақан жайып бір дұға тілеп, осы көпшіліктің құлағына жетсе, Құдайдың назары осыған ауса деп қаншамасы дұға жасамады. Бәрі айтады, жасырын жасап жүрген. Жасырын жасай берсін, бірақ ашық жасауға не кедергі? Жұртты, халықты, сол мешітте жиналған жамағатты құлақтандырса не кедергі? Тубастағы жұма намазы да содан шыққан жоқ па? Мұсылмандар аптасына бір рет жүздесіп, мешітте жаңағы Құдайға ортақ құлшылық жасап, артынан сол мешіттің ауласынан шыққаннан кейін осы қоғамдағы әлеуметтік мәселелер талқылаған жоқ па? Мына жерден канал қазамыз ба? Ана таудағы өзенді бұрып әкелеміз бе? Соны мұсылмандар сөйтіп шешкен жоқ па Тубаста? Мына сауданы не істейміз? Мына жиналған азық-түлігімізді сату, соның бәрін сол қалаласқан шығыстағы арабтар сол жұмадан кейінгі неде жиналған жоқ па? Тіпті кейбір халықтарда жұмадан кейін бас қосып кәдімгідей жаңағы масайрайтын әдеттер болған. Индонезия, Малайзияда халықтарда, мына өзіміздің көрші жаңағы басқа халықтарда да сондай жұмадан кейін тіпті асыр салып билеп жаңағы өткен кеткенді айтып отыратын адамдар болған. Әрине мешіттің ішінде емес, мешіттің сыртында. Қазақстан бойынша жалғыз Әбдіғаппар Сыманов ұстаз мен білгенде осыған дейін 4 мәрте дұға жасады. Мен күтіп отырдым. Сол бүкіл осы Қазақстандағы 10 мыңға жуық діндар пірадарлар сияқты бізде осы Әбдіғаппарды қашан тұтқындап түрмеге жабады екен, Қытайдағы қазақтарға арнап дұға жасаған үшін деп бәрі күттік, бері күттік. Ұстаз Әбдіғаппар Сыманов ешкім тұтқындаған жоқ. Демек Қытайдағы қазақтардың мәселесін мыңдаған жамағаттың алдында ашық айтып тұрып, Әбдіғаппар Сыманов ұстаз тіпті еңіреп жылап тұрып дұға жасады. Демек қылмыс емес екен. Енді қорықпауға болады молда екендер. Міне, жалпы Сайрагүлдің оқиғасынан кейін бір керемет, бір өте күрделі, бұрытыма у, бұрытыма қант салып алғандай болып отырмын. Қуанып отырмын. Бірақ туған қарындасындай болып кеткен сол Сайрагүл. Тіпті мен оның әрбір туған күніне дейін құттықтайтынмын. 2018 жылдың 15-ші қыркүйегінде Сайрагүлдің туған күніне арнап лекция сөйлегенмін. Ал осы қарындасымыз қазір жат елде, жат жерде. Бала шағасымен қосып. Ал оның екі жағағы балапаны ертең сол қазаққа махаббат бола ма?
Сол жат бауыр боп кетпей ма? Кім ойлады соны? Қасірет емес пе қазақтар? Ал біздегі бейшара сорлы, жалтақ, үркек, қорқақ, екі жүзді мұнапиқ пиғылдағы қоғамның сиқосы болып тұр. Өте ашынышты. Сайрагүл үшін қуанам. Құтты болсын Сайрагүл. Әлгінде Америкадан тікелей эфирден көрдім. Американ журналистер айтты. Radio Free Asia'de журналистер маған бірден хабар берді, интервью бердім. Құтты болсын, қуанам. Шын жүрегіммен, жүрегіммен елжіреп отырып қуанам. Бірақ әлемдегі 9-шы үлкен территория Еуроодақтың кеңесіне мүше, Біріккен Ұлттар ұйымында қанша жаңағы ұйымдардың мүшесі, қауіпсіздігіне амандығына әлемдегі атом державалар кепілдік еткен, виртуалды көп векторлы саясат жүргізетін, мұнай мен газға бай, тіпті сол Қытайды мұнай газ арқылы ауыздықтауға да мүмкіндігі жететін осындай бір ел қазір Қытайдың бір бағынышты провинциясы құсап, сол Қытайдың сызған сызығынан шықпай айтқан орындап отырмыз. Әлгінде тағы сұмдық ақпарат оқыдық. 201-ден кейін Қытай бізде ауруханада жатыр екен. Оны мемлекеттік бюджеттен карантиндеп, мемлекеттік бюджетпен емдеп жатыр екенбіз. Сонда бұл шегір әлі жабылмаған ба? Бізге шетел асып, үшінші бір ел арқылы Қытайдар тағы неге келіп жатыр? Бұл Қытайдың сондай бас алтын бір жері күміс болса да, неге соларды шекарадан қуып жібермейміз? Неге мына 18-ақ миллион халық тарихтан бері мыңсан жаңа геноцидтен өткен халықтың амандығын неге ойламаймыз? Ресейдің істеп жатқан ісін копиясын жасауға неге келмейді? Ал сол Қытайдың коронавирусынан Қытайдағы дәрігерлердің өзі қынадай қырылып жатыр ғой. Қаншама дәрігер өліп кетті. Қытайдың бас дәрігерінің өзі өліп кетті ғой. Пекин қаласының жаңағы парткомның бірінші секретары жаңа осымен жұғымданды. Иранның бүкіл элитасының біраз бөлігі жұғымданды. Өліп жатыр алды. Тіпті Си Цзиньпиннің өзі осы коронавируспен жұғымдалған болуы мүмкін деп тұр. Мына жүргендердің бәрі копиялары дейді. Ал енді сонда осындай қауіпті бүкіл Жапония, Корея боп ем таппай отырған ауруға неге біз сонша мына Қытайға ғашық боп емешегіміз елжіреп, өмешегіміз үзіліп, бауырымыз жабысып қалды сонда? Немене бүйрегіміз бұрып тұр? Өзіміздің медицинамыздың сиқын білеміз. Медицинамыздың сиқын білеміз біз. Соқыр ішек жасаймыз деп қанша қазақты өлтіріп алдық. Сиқымызды білеміз ғой. Шымкентте анау осыдан 20 жыл бұрын спидті таратып жетісті айтысты. Қаншама бала мен ананы құртып жібердік. Біз медицинамыз бойынша әлемге масқара болған елміз. Енді келіп мына Қытайлардың бюджеттен тегін қарап карантинде отырмыз дейміз. Ал дәрігерлердің өміріне кім кепіл? Олардың бала шағасының өміріне амандығына кім кепіл? Ай, айналайын, қазағым. Кейде осының бәрін ойласаң күйіп кетесің. Сайрагүлдің қуанышынан кейін ойлайсың. Сайрагүл сол шетелге кетіп, сол шүет болып жүргенде мүмкін қайырлы шығар. Адамды құқық сақталады. Мен армандаймын, мен алсаймын. Америкада 100 мың қазақ өмір сүрсе деп. Мен армандаймын, алсаймын. Еуропаның кез келген елінде 50 мың, 60 мың қазақ өмір сүрсе деп. Сөйтіп жастарым сол жаққа барып, оқып, білім алып, тәлім тәрбие алып, сол батыстық демократиямен сусындап, солардың өмірінде реал сол өмір сүріп, содан кейін барып бір бізде бір демократияға, әділдікке, теңдікке беттеу бар шығар. Ал енді Сайрагүлдің оқиғасы туралы білесіздер. Қайталап бір минут сөйлейін. Ең алғаш Сайрагүлді біздің шекара қызметі тұтқындап кеткенде оның туған қайнысы, яғни күйеуінің немерелі сінісі Нұрболат деген жігіт келіп маған хабарласады. Нұрболат қоңырау шалады, жылап тұр телефонда. Ой, не болды, шошып кетем. Осындай жеңгемді тұтқындап кетті Қытайдан. Шекара асырып өткізуін. Ой, не болып еді десем, жеңгем шекарадан заңсыз қашып өтіп келген дейді. Онда бірден келдейміз, сөйтіп саяхатта кездесеміз. Нұрболаттан видео жаңағы куәгерлік алам, себебі ертең кез келген уақытта бұл адамдар бүгін арыз беріп, ертең тайқығаннан кейін видео арыз деген арызды ойлап таптық.
Мен атым Нурболат, осындай да осындай деген ең алғашқы видеоны алам. Марқұм шешемді сонда бір укол салдырып жатқан. Менің телефоным тынымсыз телефон қоңырау шалынатын болғанын амал жоқ. Шешемнің телефонымен видеоны түсіріп, оны өзіме лақтырып, оны WhatsApp-қа лақтырып, 2 сағаттың ішінде бүкіл батыс әлемінің жаңағы әлеуметтік желісін шу-шұрқан қылып жібердік. Нәтижесінде журналистер бірден жазып алып кетті. Ары қарай Сайрагүлдің жаңағы қайнысын азаттыққа интервью бергіздік, азаттық арқылы тағы екінші бір канал болып бүкіл батыс ақпаратына кетті, білесіздер. Азаттық тек қана қазақтың азаттығы емес, қырғызша азаттық, өзбекше азаттық, ары қарай Radio Liberty, Radio Free Europa, Америкадағы Radio Free Asia, бәрі сол Американың жаңағы ақпарат құралы, білесіздер. Ары қарай жаңағы біздің досымыз, осы атажұрттың бүкіл ақпаратын жариялаушы Крис Рекелтін керемет мақала жариялады. Ол кетті жаңағы бәленбайдың шетел ақпаратынан. О, арысы Куэйт Таймстан тартып, Жапон Таймс, Африкадағы елдердің ағылшын тілді мемлекеттік басылымдарына дейін кетті. Білесіздер, бізде де ағылшын тілді басылымдар бар ғой, мысалы Қазақстан Тудей деген сияқты. Сол сияқты әрбір елдің ағылшынша басылымдарына кетті. Ал бұл сол Сайрагүл оқиғасы. Ертесі сол Сайрагүлдің күйеуі, жаңағы Сайрагүлдің қайнысы және екі баласын алып жаңағы бюрода арнайы баспасөз мәлімдемесін өткіздік. Бұл оқиға ары қарай кетті, білесіздер, қанша рет сот болды, әр сотқа қалай жүгірдік, адвокат жалдадық дегендей. Оның бүкіл жағдайын жасадық. Одан кейін ол адвокаттан Сайрагүлдің бас тартуы, одан кейін оның Айман Омарованы адвокаттыққа алуы, ол мәлімдемені таратып қайтадан қыспақ түсіп, бұрынғы адвокатыммен қайта жаңағы бұрынғы адвокатымды адвокатты аламын деп, одан қайтадан ақыл кіріп, Айман Омарованы екінші рет адвокаттыққа ұсыныс ету, осының барлығы, соның барлығы осы атажұрттың жұмысы болды. Ортада біреулер Сайрагүлден саясаткер жасаудың керегі жоқ, арандатушылар ол деген ана деп көл көсір мақала жазды, қаншама осы Қазақстанға белгілі сайттарда, газеттерде жазды. Сөйтіп Серікжан арандатушы болып, ана екен, ол саясатқа кірмеуі керек екен. Оны кімдер жазды? Білесіздер, бәрлеріңіз оқып отырсыздар. Сол кезде журналист болып құшаққа кіріп, жылан болып құшақтан шыққан қатын қалаштың бәрі жазды соны. Сөйтіп Сайрагүл Қытайдың қылмысын ашпау керек екен, сөйлемеуі керек екен, сөйтіп Сайрагүлді сөйлетіп, мына екі елдің достығын бүлдіруші, арандатушы деген жаман атты алып біз шықтық. Ой, сол кезде өшіккен қытайшылдарың әлі жүр өшігіп, мысалы оның ішінде қытайшылдар деген ол жергілікті қазағында бар. Міне Сайрагүлдің сотында көмектесемін деп автобус жалдаймын деді бір кісі, анау аты кімеді, анау бойы 1,50 м ағам бар ғой. Сол мен айттым, сот тың шешімін біз алдын ала біліп болдық, ол саяси шешім. Бұл жерде Қазақстандағы 10 мың адвокаттың 10 мыңыншы ең топас, ең дүлейін қойсаң да шешім бірдей. Ол адвокаттың мықтылығынан қалған жоқ Сайрагүл Қазақстанда. Ол саяси шешім. Ең жоғарғы биліктің шешімі болды. Оған атын кім десе, менің атым дейтін ең сорлы топас адвокатта Сайрагүлді Жаркент алып қалады сотта. Ол шындық. Сөйтіп бүкіл жер әлем болып сол Сайрагүл болып жүрдік. Білесіздер, менің тұтқында алып 5 ай 5 күн үйқамақта қалуымда сол Сайрагүлдің ісіне тіке қатысты. Себебі 2019 жылдың наурызының 11 күні түнгі сағат 2-3 мөлшерінде мені тұтқындағанда айтқан жаңағы аты жөнін айтпайтын мәңгі бақи құпия кеткен анау бір екі жігіт бар ғой, мені тұтқындағанда келген тергеуші Мақсат Баймағанбетке бұйрық беріп, айт бүйт деп көзін шұқып бақырып жүрген екі адам бар. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің кісің ба десем айтпайды, одан жоғарымыз деп қояды әйтеуір. Сол кісі айтты, сенің қателігің Сайрагүл Сауытбайдың адвокатын ауыстыруың, сенің қылмысың сол деді. Сен сол Абзал Құспанды ауыстырғызып Айман Омарова адвокаттық таңдағандығың үшін сені тұтқындадық деді сол кезде айтқан сөзі. Оған сол кезде ана сүлмірейіп бір екі жас жігіт алыпты куәгер қып, тағы бір топ жігіттер бар, 10-15 жабылып кеп есікті теуіп сөйтіп кеп мені барымталап кетті ғой Астанаға. Сол кезде осы сөзді айтқаным, мен Астана қаласында болған менің қанша реткі сотымда өстіп мен тұтқындаған күнгі оқиға деп жариялағанымды білесіздер, бәрлеріңіз білесіздер.
Al endi Sayragul turalı Atajurt Kazak Hümenur Aytıs'tın YouTube kanalında menin 2019 yılın 2 ayının 20-si, yani fevraldın 20-si, Akpan'ın 20-si jariyalağan bir videom var. Sayragul'du Kıtay'a kaytarmakşı degen. Sayragul Sautbay'dı Kıtay'a kaytarmakşı degen. Sol videomda sebepşi boldı. Sebepi. Bu yerde Sayragul ünsüz kalat. Bireuler bawrap ketet. Jaŋa Ayman Ali advokat bolmagan kez. Sodan Sayragul bizden mülde kaşıp, akbarat bermey, eştinke aytpay, jaŋagı Sayragul'du korkutup, ürkütüp oturgandar onu rüylendirip, bopsalap bireuler. İşinde forma kiygeni var, kiymegeni var. Söytip, jatkan kezde menin Beijing kalasında turatın Amerikandık bir jurnalist dostum. Negiz ol Europanık. Sol bağan koŋrau şaladı. Sayragul'du Kıtay'a kaytarmakşı eken go deydi. Ойбай шошып кетип түндүн бир убагы не болду? Ол айтат: "Менин касымда ана кытайлар шпион кылып мени аңдууга бир кытайдын журналистин косуп койгон" дейт. Мына шетелдик журналисттин баарынын касына бир кытайдын журналистин шпион кылып улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерин коюп коёт экен. Ол жаңа көмөктөшүүчү, саган аудармашы болуп жумуш аткарат дейт. Бирок ол эки ол да батышчыл демократ болуп, сол экебиз дос болуп кеткенбиз дейт. Сол жаңа журналисттин Urumşide bir jurnalist kız bar eken. Ol Urumşidegi jaŋagı Urumşi keşki gazeti ma sonun tilçisi eken. Söytip ol ana bir beresmi jinalsta Şınjaŋnın, yağni Kıtay Kompartiyasının mına kazaktar jasaytın ülkesindegi başçısı Ulttık Kaupsuzlık Komitetinin törögasının ışkı isterinin sonun birinci katçısının beresmi jaŋagı bas kosuuda Östüp Alem Akbarat şuulap jatır. Endi ol şpiondardın bäri Alem Akbaratın köret. Kıtayda Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, YouTube bäri aşılmaydı o. Bırak ana jaŋagında jogarı lavazımdılar olar köre aladı olar. Kalk köre almaydı. Östüp Sayragul degen kız, kazak kız, Korgas çegarası arkılı, zansız çegara buzup, kaşıp Kazakstan'a bargan sol Alem şuulatıp jatır. Ol tural ne aytasın dep jaŋagıdan bir resmi surak koyadı o. Sol кезде ол кис айтат, жорда казактар Сайрагулдун кол аягын байлап матап бизге тапсырып берет дейт. Жоспар калай? Жоспар булай. Сайрагулду Кытайга тапсырат. Сайрагулдун күйөө Вали Исламдын заңды пенсиясын Кытайлар токтотуп койгон. Ол ауруу себеби менен пенсияга чыккан. Сөйтүп анын пенсиясын 2 эселеп, 1,5 эселеп берет. Айына 500 000 теңге. Сөйтүп Сайрагул Кытайга барат. Сөйтип бурунгу сөзүнүн баарынан таанады, сөйтип мына оңбаган Серикжан Билаштын аздыруу менен оңбаган ата журт сени аман алып калабыз деп сендиргендиктен мен билмей осы Кытайдан каштым, Кытайдын кылмышын айттым. Ондай эмес, Кытайда баары жакшы, баары дурус, компартия аспандагы күн, Ши Жинпин жылдыз, куткарушу Кудай, ол жакта казактар бай баяшат, аузунан жаңагы май агып эзүү менен отурду, өстүп баарын мактап сөйлөтүп, сонун эсесине бүкүл туус тууганын жарылкап Кытай компартиясы сөйтүп Сайрагул Саутбайдын аузу менен баарын дурустап коймакчы экен. Жоспар экен. Сөйтүп эки элдин достугу акалайда көкөлай Кытай биздин досубуз, стратегиялык әріптесибиз деп баары дурус болуп чыгат экен. Сөйтүп Сайрагулду Кытай кайтарып, аул-аул аудан-ауданда ол Сайрагул компартиянын өзүнө жасаган чексиз камкорлугун мактап Kazakistan'a yeldin bärinin pasportunu jiyip ap bärin bir auldan Bälenbay 100 adamdı türmege kamap tek Sayragul'dun aulunun özünen tawdın içinde 3 jerde türme deydi. Konslager türme. Her türmede 2000 kazak. Mine esepte bir Kurttay aulda. Kıtaydagı auldardı ülken bilesizdir bizdin audan siyakta Kazakistan'da. Sonun bärin Sayragul o men jaŋılıppın, jaltarıppın. Mına Kıtaylar onun bärine kasibi bilim berip jatır. Oybay kiyim tigüüdü, jihaz jasawdı, tamak pişirüüdü üyrötüp atır dep, söytüp aktap çıgawdı josporlap otur eken. Söytüp Sayragul jaŋa bükül sözünden tanıp, söytüp Kıtay men kazak dos bolup, jaŋa biz Serikjan menen ata jurt arandatuuşu bolup çıgat ekenbiz. Mine Kıtaydın jospor sol eken. Ol üşin jaŋa kançama adam ortada jaşık-jaşık жаңа кызыл кагаздарды алды оны Кудай биледи. Жалпы план осылай экен. Бизге жетти мине Кудайдын берүү, мисалы биз эч кандай бир алардын бир акпаратын тыңдайтын өлөрүбүз жок. Кудай мине калап осы акпаратты бизге жеткизди. Алдымда жаңагы акпандын 20-сынчы күнү тикелей эфирди ачтыкта Галмырак Жанулу түшүрүп мына бирден үстүнөн тарат деп өз
Сайрагус Аутбайды Кытайга кайтармакчы дейбиз го сөйтүп. Мына аталмыш эки элдин достук үчүн жасалып жаткан пландын тас-талкан чыгарабыз. Арага мине 20 күндө салар салмастан сол Сайрагул үчүн туткун жасап. Мине көрдүңүздөр окуянын барысы сол. Onu men Astana'da sotta da aytkan. Bugün aytıp oturganım emes. Astana'da men kançama sot boldu. Sol sotta Sayragul okuygasının kırsırı dep osu meseleni aytkanmın. Kuttu bolsun Sayragul. Sen üşün kuanış. Biz üşün de kuanış. Bırak tutas. Ult üşün bul maskara tirlik. Biz sağan korgan bol almadık. Bizdi keşir. Ultundu keşir. Memleketindi keşir. Bizdin memleketimizde bilip oturgan bileuş topta кешир деп айта алмайм. Бирок алар казак халкынын өкүлү эмес. Казак халкы сени сүйөт, казак халкы сени жакшы көрөт. Сени казак халкы сени сыртка тийип шетел асырган жок. Анау Махамбеттин өлөгү бар эди го. Ау кызгыш кус, кызгыш кус сени көлдөн айырган, лашын кустун тепкини, мени элден айырган, хан жаңгырдын экпини деп сол сияқты сені сол Пекиннің тепкіні мен епкіні Қазақстаннан қуды. Бұған кінәлі Қытай. Біз әлсіз болдық. Біз шамамыз жеткенше жүгірдік. Сен Қытайдың қылмысын ашуда өте үлкен рөл атқардың. Артыңнан тағы 5 қазақ қашып келді. Менің қарындасым Қайша Ақанқызы деген іледегі менімен рулас. Біз қызалыспайтын рудамыз. Қайша Ақанқызы сен үлгі тұтып қашып келді. Мен осының барлығы сенің бастамаң. Құдай саған бақ берген. Қашанда өстіп, Еуропа мен Американың биігінде жүр. Трампқа менен сәлем айт. Сау болыңыз.